Өмір сүру азап. Бетфордтың құрымдай сазбет бұлттары торлаған көңілсіз аспаны астында Нора өмір сүруге сеп болар мән іздеп сенделіп келеді. Бұл қала үмітсіздік пен торығудың отаны шығар. Шиыршық тас төселген бассейн алаңы. Әкесі бір кезде осы жерде Нораның суға жүзгенін бақылайтын. Дән екеуі фахитос жеуге барған мексикалық мейрамхана, шешесі емделген аурухана. Дән кеше хат жазып жіберіпті. Нора, даусыңды сағындым. Сөйлестек бола ма? Д. Нора оған мұрнымнан шаншылып жүрмін деп күлген смайлик жібере салды. Басқа не дерсің? Дәнді көргісі келмегеннен емес, оған істегені үшін. Енді тағы жанын жаралауға дәті бармайды. Өмірін талқан етті. Үйлену тойына 2 күн қалғанда Нора тұрмысқа шығудан бас тартқан. Өмірім хаос болып кетті деген сол кезде қызып алған Дән. Әлемнің өзі хаос пен энтропия ғой. Термодинамика заңы сондай. Тіршілік негізі де сол шығар. Жұмыссыз қалып жабығып келе жатқанда тағы бірдеңе болды. Талдар арасынан жел сыбырлады. Жаңбыр жауа бастады. Нора газет сататын дүңгіршекті паналауға беттегенде өмірдің таяғы әлі бітпегенін айқын сезіп тұрды.